أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد مصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حرمت باورلار، الله سبحانه وتعالى отырысымызды берекелі қайырлы отырыстан болсын нәсіп етсін. Алыстан жақына келген баршамыздың қадамдарымызды сауаптан жазып, дәрежелерімізді өсірген болсын. Баршамыз пайдалы білім алып, алған білімімізге амал етуімізді Алла Тағала баршамызға нәсіп етсін иншалла. Құрметті бауырлар, Пайғамбар алейхиссаламның хадисі бойынша ад-дину насиха дейді. Дін деген ол насихат. Жалпы осы үмбеттің біздің басқа үмбеттердің артықшылығымыз осы жерде. Алла Тағала Құран Кәрімде күнтім хайр умматын ухрижат линнас, шығарылған адамзаттың ішінде жақсы хайырлы үмбет болыңдар сендер дейді. Тәмуруна бил мағруф ва танахауна аль мункар ва тууминуна биллах. Бір-біріңді жақсылыққа шақырасыңдар, бір-бірің жамандықтан қайтарасыңдар, иманға келіңдер деп Алла Субханаһу ва Тағала осы Мухаммадия үмбетін Құран Кәрімде бүткіл үмбеттің алдына шығарып жіберді. Ерекше мақтады. Мына осы аятқа амал істейік, келе отырып бауырлар, бір-бірімізге имандасайық, жүздесейік иншалла. Қажекіндер Алла разы болсын, сіздерге Алла разы болсын. Осы бір-бірімізге көргенімізде қуаныштымыз бауырлар, дұғада болайық. Пайғамбар алейхиссаламның хадисі бар: «Аль-муслимул қауи хайр ва хаба илаллахи минал-муслим дайиф» деген хадистің төңірегінде болады. Пайғамбар алейхиссалам айтады, күшті мұсылман адам, күшті мұсылман, ол хайр, бүткіл жақсылық соның бойында екен, және ол Аллаға сүйіктірек әлсіз мұсылманға қарағанда дейді. Бұл сахих хадис. Енді осы хадистен ғұламалар шығарады, демек Пайғамбар алейхиссалам мұсылмандарды демек екі дәрежеде болатындығын бізге жеткізді. Күшті мұсылман бар екен, әлсіз мұсылман бар екен. Біздер әлсіз емес, әлсіз болып жүрген болса, күшті болу жағына өтуіміз керек екен. Бауырлар, осы хадисті естігеннен кейін сахабалар радиаллаһу анһумдар әрекет жасай бастады. Осы хадисті естігеннен кейін сахабалар өзара әлсізден күштіге өтейік деп әрекет жасады. Бірақ олардың ішінде ең алғашқы орында ол Абу Бакр Сыдық болды. Ешқай Сыдыққа жете алмады. Абу Бакр Сыдық радиаллаһу анху исламға дейінде сол Абу Бакр Сыдық тасқа табынған емес, өтірік сөйлеген емес, зина жасамаған адам, және арақ шарап ішкен адам емес. Сол адалдығы, сол тазалығы исламға келген кезде де ол одан бетер ары қарап жалғасып кетті тазалығы. Исламға келгеннен кейін де осы хадиске амал жасап, Абу Бакр Сыддық радиаллаһу анху ол сахабалардың ішіндегі ең озаты сол болды. Абу Бакр Сыддық. Енді қай жағынан десе, ең бірінші яқин дейді, тәуекел Аллаға деген, оның пайғамбарына деген тәуекел жағынан біздер әлсіз жағында емес, күшті жағында тұрмыз керек дейді. Яқин деген 100% сенімді болу. Мен осындай болды, мен осы сенімдемін деген. Ол яқин деп соны айтады. Абу Бакр Сыдықтың яқины басқа сахабалардың алдында ерекше болды. Оған жете алмады ешқайсысы. Тіпті пайғамбарымыз Абу Бакрды соны мақтағаны соншалық, Абу Бакрдың сол яқинын, Аллаға деген сенімін, пайғамбарға деген сенімін таразының бір жағына қойып тақуалығын, екінші жағына үмбетін қойсаң сыздықтыққа басым болады деген. Абу Бакр сыздықтыққа. Мынау Пайғамбар алейхиссаламның жанында әрдайым сол сыздық табылды. Шынымен сол Пайғамбар алейхиссаламның үмбетінің ішіндегі мен күшті сахабалардан болайын деп Абу Бакр әрекет жасады. Бұл күндердің күнінде Абу Джахил деген діннің дұшпаны, пайғамбардың дұшпаны сол Пайғамбар алейхиссаламның алдына келіп, «Я Мұхаммад, сияған аспаннан ешнәрсе түскен жоқ па? Сол жайында бір сұрайын деп келген едім» деп келді. Дәл сол күні түнде Пайғамбар алейхиссалам Исра кешінде Миғражға көтерілген түн еді. Пайғамбар алейхиссалам Миғраж туралы ешкімге айтқан жоқ. Ең бірінші Абу Джахилге айтты. «Иә, мен аспанға осындай болды, мен Меккеден Ақсаға бардым, Ақса мешітінде сөрде пайғамбарларға имамдыққа өттім» деп Пайғамбар алейхиссалам бірінші Абу Джахилге айтып берді. Мұны естіген Абу Джахил жерден алтын тапқандай қуанып айқайлап шықты. Сөйтіп келесі күні таңертең Мекке адамдарын бәрін жинап Қағбаның жанына. Сөйтіп Пайғамбар алейхиссаламды балағаттай бастады. Естерінде ме, біз айтқан едік осыншама. Мына Мұхаммед деген ортамыздан шығып біздің ата-бабаларымыздан келе жатқан біздің дінімізді жоққа шығарып жатыр. Соны балағаттап жатыр.
Біз сендерге қанша мәрте айттық емес па? Тыңдамаңдар деп. Бірақ өзінен сұрасаңдар болады. Бұл бір түнде Меккеден Ақса мешітіне бардым деп айтып жатыр. Сұрап көріңдер деді. Сендер білесіңдер Мекке мен ненің Құдысы, Ақса мешітінің арасы неше шақырым? Палестинада ғой енді ол. Мекке мен Палестинаның арасында ол кезде түйемен жүреді. Ол өте ұзақ жүретін жол еді. Бірнеше айлық жол. Пайғамбар алейхиссаламды шақырды сол жерге үлкен дау басталды. Адамдар Пайғамбар алейхиссаламды сұраған кезде Расулаға айтты, "Я мен бардым" деді. Сол кезде тіпті Пайғамбар алейхиссалам жанында жүріп иманға келген сахабалардың өзі күмәнданып қалды деді. Кейбіреулері, бәрі емес әрине. Кейбіреулер, "Но не айтып тұр" деген сияқты. Өйткені олар ақылмен салып қарап отыр. Ақылға салып жіберді. Ақылға салып қарасаңыз, қазір осы бір түнде Астанаға барып келдім десе, мүмкін қазір қабылдаймыз ғой, самолет бар, не бар. Бірақ осындай техника жоқ кезде сізді бізді бәрін ойланып қаламыз. Қалай түнде барып келді бұл? Қалай барып келесі Астанаға? Сол кезде сахабалардың өзі, кейбір осы әлсіз болған қауымда жүрген адамдардың өзі пайғамбарға деген нелер сәл селкеу түсті сенімдеріне. Біз бұған сеніп жүрсек, бұл қалай сонда? Ол мүшриктер одан беттер оны дамытып жатыр. Міне айттық сендерге, ақын дедік, жынды дедік, басқа деді, дені сау адам естіп айтады ма? Қарандаш өздерін деп кәдімгідей ақылға салып, олар оны дамытып жіберді. Дәл сол сәтте Абу Бакр Сыддық бұны естіген жоқ еді, үйінде Абу Джахил қуанғаннан адамдарды жіберіп Абу Бакрге жіберді. Өйткені Абу Бакрды елдің бәрі жақсы көреді. Өте бай адам болған. Абу Бакрды егер өздеріне қайтарып алатын болса, олар үшін өте үлкен ол көмек еді. Егер Абу Бакр соларға қосылып кетсе, мүшриктерге өте көмек. Абу Бакрға барады да жаңа адамдар соны айтады. Сен Мұхаммедті мойындап жүрсің ғой дейді. Я мойындап жүрмін. Сол досың дейді. Адам ақылына сыймайтын нәрсе айтып жатыр дейді. Не айтты дейді? Ол адам айтып жатыр, кеше түнде бір түнде Меккеден Ақсаға бардым. Сол жерде имамдық жасадым. Имам пайғамбарлар менің артымда үйіп, маған имамға шық деп айтты. Мен шықтым, намаз оқыдым соларға деп. Осы жерін айтып отқан кезде Абу Бакр тоқтаңдар деді. Ар жағын айтқан жоқ әлі. Егер сол Мұхаммед досым деді, пайғамбар алейхиссалам сол Ақса мешітінен одан кейін дәлше ары қарай аспанға кетіп барып келдім десе де мен иман келтіремін деді. Мүшриктер айтқан жоқ әлі ол жағын. Енді басын айтып келе жатқан кезде Абу Бакр тоқтатып тастады. Егер одан кейін де ары қарай аспанға жеті қабаттың ар жағына барып келдім десе де мен оған сенемін деді. Иә? Міне пайғамбар алейхиссалам соны айтты. Ол сыддық деді. Иә? Яқин деп айтқаны бауырлар, демек біздер осы Ахлус Сүннәл жамааттың жолында келе жатқаннан кейін біз де яқин жолмен жүруіміз керек. Біздің арамызда қазір неге көптеген жамағаттарға балдар қосылып кетіп жатыр? Өйткені олар пайғамбар алейхиссалам айтқан әлсіз топта тұрған балдар мыналар. Егер олар шынымен яқинда жүрген балдар болса, ол салафит болмайды ешқашан. Ол ешқашан хизб тақрир болып кетпейді. Ол ешқашан тағы басқа топқа қосылып кетпейді ол адам. Неге? Өйткені ол мына топта жүрген бала еді. Яқин болса егер, онда ол ешқашан мынаққа бармайды. Бірақ пайғамбар алейхиссалам соны айтты, бірақ осы мұсылман деді. Мынау яқинда жүрген, жаңа бірінші топтағы сенімі 100% Аллаға, пайғамбарға деген ғұламалар айтады. Яқиның соншалықты болсын, Алла сақтасын. Әлемдегі адамдардың бәрі мұртат болып жатса, мұртат деген діннен шығып кету. Сен бір өзің қап кет осы дінде дейді. Аяғыңа нық тұрып алды, жоқ мен осы діндемді, бір өзің қалып кетсең де қалып кететін сенімде тұр дейді. Елдің бәрі мұртат болып жатқан болса да, сен жолыңнан қайтпа дейді. Яқиндығың сол кезде белгілі болады сен дейді. Бауырлар, демек мына Абу Бакр Сыддық радиаллаху анху, міне алдымызда кетіп баратқан осы үмбеттің үлкен қаймақтары, сахабалар, соның ішіндегі Абу Бакр Сыддық. Пайғамбар алейхиссалам жанында сол яқинымен күшті мұсылмандар жағынан алдына шығып кетті. Және сонымен бірге бауырлар, пайғамбар айтып жатыр, мұсылман, күшті мұсылман ол хайыр деді. Хайыр деген бүткіл жақсылық осы жерде бар. Және Аллаға ол сүйікті мынау дейді, мынаған қарағанда. Мынау кім? Әлсіз мұсылман. Абу Бакр Сыддық жаңа айтқанда бай болды. Сол байлығымен сол кезеңде мынау әлсіз болған мұсылмандарды сатып алып Құдай үшін азат ететін құлдарды. Сол кезде Абу Бакр Сыддықтың әкесі оған ақыл айтатын, ей балам, сен ақшаңды көрінген сондай адамдарға шаша бермесейші. Егер шынымен ақшаң жасағың келсе бір қайырымдылық, сен мынау бай жүрген адамдармен байланыссайшы дейді. Ертең басымызға күн тиіп бір жағдайға түсіп қалсақ, бізге көмектесетін байлар ғой бізге осы жердегі. Сен солармен байланыссайшы дейді. Ақшаңды соларға жұмса, солармен жақсы мәміледе бол деп әкесі осындай өсиет етеді. Абу Бакр Сыддықтың.
Абубакыр Сыдық олар байлары мен емес, керісінше ақшасын бәрін неге салды? Құл азат етуге салды. Мекке мүшриктері олар кімнің көке жәкесі жоқ, кімнің ақшасы жоқ, сол адамдарға байлы, солар азаптады. Әлсіз мұсылмандарды. Абубакыр Сыдық Билал Радахан Худы сатып аламын деп, сол Умайя ибн Халаф деген мүшрикпен саудаласты. Саудаласқанда барып сұрады, "Е, мынаны өлтіретін болдың ғой сен?" Қаз өлетті қалады. Одан көр мен саудаласа ол адамды. Саған ақшасын берейін. Деп, соның ақшасын сұрайды. Қанша сатасың деп. Сол кезде 5 я 5 динар ақша сұрады. Динар деген бұл алтын ақша. Дирхам деген күміс ақша. Абубакыр сатып аламын деді. Бірақ Умайя мен Халаф айтты, "Е, Абубакыр" деді. "Сен 5 динарға алмаймын, қымбат айтып атсың. 1 динар десе, сұрағанда мен саған бере салатын болсам қолды" деді. Умайя мен Халаф айтты. Сөз Абубакырдың жауабы ол кісіге. "Сен не айтып тұрсың" деді. "Егер сен 5 динарға келіспеймін, 100 динар десең де мен сатып алатын болсам жүрді" деді. Е? Әңгіме мен жаңа ақша жайында болып жатқан жоқ деді. Ол жаңадай бәрі арзанда бере салатын ғой, нағып саудаласпасын деп тұрған еді, Абубакыр басқа нәрсе айтты оған. "Егер сен 5 емес, және қосып-қосып 100 динарға алып барсаң да мен осыны сатып алатын едім" деді. Ал Билал радиаллаһу анху да ол кісі сатып алып, ислам әлеміндегі пайғамбар алейхиссаламның ең бірінші азаншысы Билал болды. Билал. Алла үшін істеді осы нәрсені. Міне, осы жағынан да Абубакыр Сыдық радиаллаһу анху басқа сахабалардан әлсіз сахабалар алдында өзін көрсетті. Кім екендігін? Пайғамбар алейхиссалам сахабаларын жинап, олардың да кейде осы тақуалықтарына мән беруін жеке жай сұрап отыратын. Бауырлар, бүгін арамызда мынау науқастанып қалған адамдарды зиярат қылғандар бар ма деп жай сұрап қоятын. Алдын айтқан пайғамбар алейхиссалам оның қандай сауап екендігін, бірақ соның ішінде амал істесе екен деп пайғамбар алейхиссалам әдейі сұрайтын. "Бар ма арамызда" деп. Қараса ешкім үндемей жатыр. Абубакыр "Я Расулаллах, мен бармын" деді. "Ой, бәрекелді, қабыл болсын бауырым, отыр" деді. Бауырлар, оның алдында пайғамбар алейхиссалам сол нәпіл ораза жайында жақсы уағыз айтқан еді. Арамызда бүгін нәпіл ораза ұстағандар бар ма деген еді, ешқайсы үндемеді. Абубакыр Сыдық "Я Расулаллах, мен бармын" деді. Міне осындай бірнеше қайырымдылықты пайғамбар алейхиссалам айтып шыққан кезде бәрі Абубакыр шықты, "Мен" деп шықты бәрінде. Абубакыр Сыдық жаңа күшті мұсылман боламын деп өзін тежеп, өзін жігерлендіріп әрекет жасады. Ақиқатында Абубакыр Сыдық радиаллаһу анху осындай жағдайға жетті. Өйткені ол не? Пайғамбар алейхиссаламның Меккеден Мединеге бірге хижрет жасауға дәл сол сахабаға бұйырды. Неге десе, себебі ол соншалықты өзін осыған жігерлендіріп, "Мен күшті мұсылман боламын" деп әрекет қыла бергендіктен Алла тағала сол кісіні лайық көрді дейді. Сахабалардың ішіндегі Абубакырды ғана лайық көрді. Пайғамбар алейхиссалам алдын Абубакырды, "Я Расулаллах, мен қандай рұқсат етсеңіз, ана бауырларымыз бүгін түнде кетеді екен Мединеге. Мен де кете берейін де, солай мен жоқ, Абубакыр сен қимылдама" деп рұқсат етпейтін алдында. Бірақ айтқан емес оған, "Менмен бірге кетесің" деп айтпаған пайғамбар. Абубакыр айтады, Айша анамыз айтады, Абубакыр соны әкем естіген кезде бала секілді жылағанын бірінші мәрте көрдім өмірімде дейді. Қуанғанынан соншалықты. Пайғамбар Абубакырға келді, "Дайындал, жолға шығамыз" дегенде әкемнің қуанған жылағанын соншалықты бала секілді жылады дейді. Қуанғанынан. Міне пайғамбар алейхиссаламмен бірге хижрет жасау кімге бұйырды дейді? Абубакыр Сыдыққа бұйырды. Неге десе, өйткені ол адам күшті мұсылман боламын деп көп әрекет қылу арқылы шынымен соған лайықты болды, еңбек етті. Пайғамбар алейхиссаламды жақсы көргені соншалық Абубакыр Сыдық сол Қағбада, "Я Расулла, біздің санымыз өте аз. Қарап жүрмін, сіз бір өзіңіз шырылдап жүрсіз. Бізде көмектесейік сізге" деп пайғамбар үндемеді. Сонымен шығып кетті де Абубакыр Сыдық барып осы пайғамбар алейхиссалам естігенін халыққа жеткізе бастады. Соның ішінде Ашра Мабашир дейді, 10 жәннатқа тірі кезінде сүйіншілеген сахабалар бар. 10 сахаба. Соның ішіндегі өзін қосқандағы 4-еуі бар, иә? Абубакыр, Омар, Осман, Али радиаллаһу анхумдан бөлек қалған 6-ауы Абубакырдың уағызынан кейін дінді қабылдаған. Сол 10 жәннатқа кіретін 6-ауы Абубакырдың уағызынан кейін кіріп кетті. Кімдер олар? Талха ибн Убай, Убай ибн Зубайр, одан кейін Абдурахман Ауф, одан кейін Заид ибн Абу Ваққас, Заид ибн Саид. Осы 6 сахаба Абубакыр Сыдықтың уағызынан кейін дінді қабылдады. Және оларды қарап отсаңыз, тірі кезде жәннатқа кіретін сахабалар деңгейіне жетіп алды. Бұлар да Абубакырдың жолымен жүріп, бұлар да күшті мұсылман, күшті қауымға қосыла бастады. Бірақ Абубакыр Сыдық ол жолды жалғастырып,
күндердің күнінде сол Кабаның жанында адамдарға насихат айтам деп, сол Мекке мүшриктерін тая жеп қалды. Тая жеген соншалық ес түссіз қалды. Алар есін жия салып пайғамбар айсам сұрады, Расуллаға не болды? Әйелін сұрады, білмеймін не болған деді. Адамдарды жібертті. Сөйтіп, бір қолында әйелі, екінші қолын анасын сүйреліп отырып, пайғамбар айсам үйіне барады. Барып, пайғамбар жағдайын сұрап, сол кезде Абу Бакр Сыддықтың мұрны ғана адам көрінетін жағдайда дейді. Бет әлпетін танып болмайды. Соншалық соққыға жыққаны. Оның жағдайын көріп, пайғамбар айсам жүрегі езілді. Досым, сен жағдайыңды сондайға жеткізген адамдар деп. Сөз Абу Бакр Сыддық, я Расулла, мен ойымдамаңыз, сіз аман болыңыз, мен сізді ойлап келдім деді. Аман болыңыз. Мына менің анашым, осы анама бір дұға қылыңызшы деп, сөрде пайғамбар айсаламның дұғасын алып қалды. Дұғасын алғаннан кейін анасы сол жерде ислам қабылдады. Абу Бакр Сыддықтың. Демек, бауырлар, осы жерде ғұламалар тұжырымдайды. Міне, ұстаздар алдымызда бар, имамдарымыз бар, Құдайға шүкір, оны естіп алғаннан кейін әрқайсымыз осымен алысып кетуіміз керек екен. Әрқайсымыз бір адамды болса да, екі адамды болса да, тура жолға салуына себепші болайық бауырлар. Дәл осы нәрсені имамдар айта беру шарт емес екен. Пайғамбар айтқанынан естіп алып, Абу Бакр Сыддық әрекет қылып кетті. Көп адамдарды ол жақсылыққа шақырды, жаман қылықтарын тастата бастады. Дәл осы нәрсені бауырлар, міне Аллаға шүкір, Алла разы болсын қажетіндерге күніге осы жерде дәріс. Осы нәрсені естігеннен кейін келесі дәріске шейін әрекет етейік. Бір адамға осы да жеткізейік. Бауырым кеше осындай дәріс болды. Тыңдама өзім, тыңдап көрші өзің аузынан. Өзіңіз айтыңыз, оны тыңдағандар жіберіңіз. Сол кезде пайғамбарымыз айтқандай, сіз әлсіз мұсылман қауымынан шығып, күшті мұсылман қауымға өту керек бізге. Және осы хайыр Алланың алдында жақсы көретін амал осы деді. Мынау қайырымдылық жасау жағынан Абдурахман ибн Ауфқа ешкім жете алмайды. Қайырымдылық жағынан, адамдарға ізгі амал жасап, оларға әлеуметтік жағынан көмектесу жағынан, мынау әлсіз жағынан күшті өтіп кеткен Абдурахман ибн Ауф болды. Өте бай болған, бүткіл байлығын бәрін осы Алла жолында сарптады. Абу Бакр Сыддық, кім? Абдурахман ибн Ауф. Ол жаңа айтқандай, ол Абу Бакрдың шәкірті ол кісі. Сол кісінің себебімен исламды қабылдаған. Сол Абдурахман ибн Ауф радиаллаһу анху Меккеден Мединеге көшіп келді. Көшіп келген кезде әлемет жағдайы бәрі Меккеде қалып қойды, өздері жалғыз келді бұлар. Сол жерде не болды? Аңсарлар, сахабалар олармен дүниесін бөлісті. Мен екі менің бақшам бар, сол бақшамның біреуі сіздікі. Менің екі әйелім бар, сол әйелімнің екеуін сізге көрсетем, қараңыз, егер біреуін ұнатсаңыз, мен оны талақ қып сізге беремін. Дегенге шейін барды сахабалар. Ол дегені, яғни, мұсылмандарға деген көмегін шексіз екендігін білдіреді. Қазіргі күні салафиттер секілді болып жатқан жоқ ол жерде. Оларда ұят деген болды. Ой, жақсы болды, давай жібер қатынды. Жақсы болды ғой деп айтқан жоқ олар. Ешкім қатын алған жоқ. Бірақ оларға деген көмек ретінде ұсыныс болды. Сол Абдурахман Ауф не деп айтты? Бауырым, әйеліңді өзіңе бұйырсын, бау бақшаңда өзіңе бұйырсын, ниетіңе рахмет деді. Маған базарларың бар ма осы қаскелеңде? Базарды көрсетіңдер деді. Базарды көрсетіңдер, мен барып ақырында бір саудам, Меккеде саудагермін мен деді. Ақырында сол базарға барып сауда істей бастады. Сөйтіп не болды? Кішкене сол ақшасын жинағаннан кейін барып, пайғамбарымыз саған, я Расул, мен үйленейін деп отырмын. Осынша махырға төлеуге ақша жинап қойдым деді. Пайғамбарымыз саған айтты, Алла берекет берсін некеңе. Бір қой сойып болса да той жаса деді. Абу Бакр кім? Абдурахман Ауф, миллионер, тойы бір қоймен ғана өтті. Одан кейін не болды? Ол кісі сол пайғамбар алейхиссаламның әр айтқан осы қайырымдылықта бірінші орында тұратын ол кісі, тапқан бәрін сөйге тастайтын. Пайғамбар саған қуанғаны соншалықты Абдурахман ибн Ауфқа дұға жасады. Е Алла, Абдурахман ибн Ауфтың малына, жанына, бала шағасына берекет бер деді. Осыдан кейін пайғамбар алейхиссалам дұғасынан кейін Абдурахман ибн Ауфтың балалары өте көп болды. Салихалы ұрпақтары көбейіп кетті. Одан кейін дүниесі көп болған. Абдурахман ибн Ауф 3 мәрте дүниесін шашып нөлден бастаған кез болды. 3 мәрте болды. Мединеде жүргенде. Алла үшін деп дүниесін бәрін салып жібереді. Нөл болып қалады. Қайттан дүние жиналады. Және шашып жібереді. Осындай болды. Тіпті ол кісінің айтқан сөзі, мен Мединеде көшеде келе жатқанда бір тас жатса, сол тасты алып, астынан алтын шығады ма дегенге шейін бардым дейді. Тасты көтеруге қорқамын дейді. Көтерсем астынан алтын шыға беретін секілді болып қалды маған дейді. Дүние деген келе берген соншалық. Бірақ жаңа айтылғандай, мынау осы әлсіз жақтан мынау үлкен күшті мұсылман қауымына өтем деп әрекет қылған кезде осындай деңгейге жеттім дейді ол кісі.
жету себебін айтып жатыр сахабалар. Осындай әрекет болды, Алла Тағала ол кісіге беріп қойды. Пайғамбар алейхиссалам Алла рахматынан кеткеннен кейін де Пайғамбар алейхиссаламның мынау әйелдер дейміз ғой, бәріміз аналарымыздың спонсоры сол кісі болған. Пайғамбар алейхиссаламның әйелі балаларын баршасын сол кісі спонсор болды. Немерелеріне бәріне осы қарап жүретін. Қайырымдылық жағын бәрін бірінші орында болды. Тіпті сол аналарымызды қызыл түйелермен өте сондай қымбат маталармен қоршатып сүйіп алып жүретін болған. Қазір таңда айтқанда үлкен сол үлкен джиптер ғой. Сол үлкен көліктермен аналарымызды алып жүретін. Әр аналарымызды бір сапарға барып келген кезде қайтадан оның несін айырбастап отыратын. Реңін айырбастап отырады. Осы жолы қара джиппен барып келсе, келесі жолы ақ джиппен барып келеді. Одан кейін Land Cruiser-мен барып келеді. Одан кейін Gelandewagen-мен барып келеді, иә? Айырбастап отыратын. Неге? Себебі бұл Абдурахман Ауфтың Пайғамбар алейхиссаламға деген махаббаты және ол дінге деген қызметі еді. Бауырлар, демек тақырыбымыз Пайғамбар алейхиссаламның хадисінің төңірегінде кетіп жатыр. Не деп айттық басында? Аль-қауил муслим хайр ахаб иллаллахи минал муслим даиф. Күшті мұсылман Аллаға жақсырақ және хайры бұл кімге қарағанда? Әлсіз мұсылманға деді. Мұсылман екеуі де мұсылман, бірақ екі топқа бөлініп кетті деді. Мына мен мынаны салыстыруға келмейді. Бұл хайыр және Аллаға сүйікті деген бұның бойында екі сипаты бар. Мынаның бойында тек қана бір ақ сипат бар, мұсылман деген ғана. Мынаның бойында үш сипат бар. Әрі мұсылман, әрі хайыр ол, әрі Аллаға сүйікті мынау. Қай жағынан десе, себеп кез келген мәселеде ол біз енді күшті дегенде көбіресе мына нені ойлап кетеміз ғой. Күш жағынан. Дұрыс, дәл осы сөзден кейін Али Радаханқы күш жағынан ол бірінші орында болды. Күш жағынан. Мұсылман адам күшті болу керек әрине. Физически дейміз ғой. Ол жағынан да мықты болу керек. Дұрыс. Ол жағынан бірінші орында Али болды. Али Радаханқы осы сөзден кейін мына жаққа өтіп, күш жағынан сахабалардың ішіндегі ең күші ол Али болған. Радаханқы. Тіпті мына Хандақ соғысында Хандақ деген мына ор қазып соғысы болды Мединеде. Оны сирада өткен шығарсыздар. Сол кезде мына мушриктердің сеніп бұларды осы жолы жоқ қыламыз деп, иә, келген еді. Өйткені ең бірінші қандай соғыс болды? Бәдір болды. Бәдірде мұсылмандар жеңді. Кейін Ухуд болды. Ухудта мұсылмандар жеңіліп қалды. Иә? 50 садақшы таудың басында тұрып, мұсылмандар жеңіп барып жеңіліп қалды емес па? Содан кейін үшінші соғыс Хандақ соғысы. Бұл мушриктер міне жеңдік, осының артынша мұсылмандар есін жия алмай тұрған кезде және соққыны беріп, мүлдем жоқ қып тастаймыз олар деп келген еді. Бірақ Салман Фарси Радарханықудың ақыл кеңесімен ор қазылды, иә? Қаланы айналдырып солтүстік жағынан келетін жақтың бәріне ор қазылды, мына жақтың бәрі тау еді. Сөйтіп Хандақ соғысы деп атқан сол. Әскер келді, өте алмайды. Секіріп те өте алмайсың, ішіне түсіп кетті, қайтып шыға алмай қаласың. Өте терең мына жағынан да, мына жағынан да. Бірақ сол іштерінде сеніп келген сол батырдың бірі атымен өтіп кетеді, секіріп өтеді. Қалған ешқайсы өте алмайды. Бұл өтіп алады да Мединеге келіп айқайлай бастайды. Жәннаттың адамдары неге тығылып отырсыңдар? Сендер айтатын едіңдер ғой. Біздің өлгендеріміз жәннатқа барады, сендердің өліп қалғандарың тозаққа барасыңдар деп айтқан едіңдер ғой. Енді сендерге жәннат керек емес па? Келсеңдерші деп ауыр ауыр сөздер айта бастайды. Сөзде енді Пайғамбар алейхиссалам сахабаларға қараса ешқайсы қозғалмайды орнынан. Али тұрады екен орнынан. Я Расул, рұқсат етіңізші мен барып сөйлесейінші ана кісімен дейді. Али орнына отыр деді. Өйткені Ухудта Хамза көкесінен айырылды Пайғамбарымыздан. Енді бауырларын Али ғана қалды Пайғамбарымыз жанында. Иә, туыстарынан Али ғана қалған. Бірақ басқа сахабалар әрине бұл жерде қорқты деген сөз жоқ. Енді оның несінде келеді? Пайғамбарға деген әдеп болды. Пайғамбарымыздан біреуге айтпайынша олар тыныш әдеп сақтап отыратын сипат болған сахабаларда. Бірақ Али ол ерекше батыр. Анау мушриктерден келген батыр барған сайын сөзі ауыр кетіп сөйлеп жатыр. Араларында ешкім болмайды ма сонда не? Жекпе-жекке шақырып жатыр, бірақ ешқайсысын істей алмай жатыр, шыға алмай жатыр. Үш мәрте Али орнынан тұрады. Я Расул, рұқсат етіңіз маған, мен барайын деп. Сөзі Пайғамбар өзінің орамалын шешіп, Алидің беліне байлап, дұғасын беріп, Алла өзің жар бол деп Али шығарып салады. Жекпе-жекке. Сөзі Пайғамбар қатты дұғаны жасаған соншалықты бурда дейді ғой, шапаны. Сол бурдасы түсіп кетті. Соншалықты дұға қылғаны Абу Бакр радиаллаһу анху иығына жауап, я Расулла, уайымдамаңыз. Алла көмегінде ғой деп. Али шықты да оған уағыз насихат айтты. Жап-жас бала Али үлкен батыр, есімі өте сол кезеңде мәшһүр болған арабтардың ішінде өте тәжірибелі, жеңіліп көрмеген батыр болған. Мушриктер жағынан келген. Сол кезде Али радиаллаһу анху оған насихат етті. Мен сізді исламға шақырамын. Иә?
Егер исламды қабылдасаңыз, мен сізге қылышымды шығармай ақ қояйын қыннан. Сөйтіп екеумізді осы жерде бауыр бола салайық деп насихат айтып жатыр. Ол батыр Алидің менсінбей тұр. Айқайлап отыр. Араларында ол жас баладан басқа ешкім менмен теңес келмеді ме ешкім? Мына жап-жас баланың өмірі обал емес пе деп айқайлап отыр. Бірақ Али Радхиаллаһу анху ол мәмілеге келмегеннен кейін барып жекпе-жекке шығуға мәжбүр болды. Е? Мәжбүр болды. Сол кезде Али Радхиаллаһу анху сол бір соққыдай оны жермен жексен болады. Али. Міне, демек күш жағынан кім күшті болды? Али. Али сол не жағынан өте күшті болған? Тіпті пайғамбар алейхиссаламнан сұраған кездері болды. Я Расулла, бір түнде бірнеше мәрте егер әйелмен қосылатын болса, деп үшінші жақтан сұрап отыр, соның бәріне бір қосыл жетеді ме жоқ, әрқайсысында жұнай беру керек пе деп Али ғана сұраған. Өте бойында күші болған адам, және Али Радхиаллаһудың шашы лысый болып жүретін болған. Көп қосыл құйынған соншалық. Себебі пайғамбар айтатын, жүніп болған кезде әрбір шаштың түбінде не қалады деген, жүніпті қалып қояды дейді. Жақсылап жуыңдар деген ғой. Соны естіп алғаннан кейін Али шашын алып тастаған. Иә, өте көп жүніп болатын болған Али Радхиаллаһу не десе, ол өте күшті адам болған. Бойында қуаты бар, өте күшті адам болған. Міне, демек Али Радхиаллаһу не жағынан күш жағынан не болды? Әлсіз жақтан мен күшті боламын деп әрекет жасады, ақиқатында Али Радхиаллаһу сол дегеніне жетті. Білім жағынан мынау хадис жеткізу жағынан, хадис жеткізу жағынан ол кім? Абу Хурайра Радхиаллаһу ол хадис жеткізу жағынан алғашқы ғарындар болған. Абу Хурайра өте сондай қой бағып жүрген біреудің қызметкері жігіті болған. Жағдай болмастан осы мешіттің жанында медресе салып отыр ғой. Дәл осы секілді пайғамбар алейхиссаламның мешіттің жанында Ахл Софа деген болды. Сол мұқтаж адамдарды жатқызып, тамақтандырып, оларға білім беретін пайғамбарсың. Соның ішіндегі Абу Хурайра озат шәкірт болып шықты. Тіпті пайғамбар алейхиссаламның білімін соншалықты көп алды, Абу Хурайра пайғамбар алейхиссаламның дұғасын алуға оған нәсіп етті. Бірде пайғамбар алейхиссалам олардың медресесіне кеп қалса, елдің бәрі ұйықтап жатыр, бірақ үшеуі ғана сабақ оқып отыр ішінде. Пайғамбар алейхиссалам олар үшеуіне разы болды. Сөйтті де біреуінен сұрады. Сен дұға жаса, мен амин деп айтамын деді. Пайғамбар алейхиссалам амин дегені ол қабыл болады деген сөз. Сол кезде ол жігіт сахаба тұрды да осы дүниеге қатысты бір нәрсені сұрады. Дүние жайында, дүние нығметін сұрады. Пайғамбар алейхиссалам амин деді. Екіншіден сұрады деді. Ол да соған жақын, дүниеге жақын бір нәрсені сұрады, нығметті. Пайғамбар алейхиссалам амин деді. Абу Хурайра енді сен сұра деген кезде ол не деп сұрады? Я Расулла, мен сізден естігенімді ұмытпайтындай болайыншы деді. Сізден білім алған кезде соны түсінетіндей болайын. Және сізден естіген кезде өмір естен шықпайтындай менде памет болсыншы деді. Пайғамбар алейхиссалам амин деді. Сол кезде бұл Абу Хурайра айтқан дұғасын ана екеуі қызығып, я Расулла, бізде қайттан басын айтайықшы деді. Пайғамбар алейхиссалам Абу Хурайра сендерден озып кетті деді. Болды. Бітіп кетті. Басында сөйтіп сұрауларың керек еді. Міне Абу Хурайра айтады, мен пайғамбар алейхиссаламның осы дұғасын алғаннан сәттен бастап дейді, пайғамбар алейхиссаламның аузынан бірдеңені шықпай атып мен түсіне беретін жағдайға жеттім дейді. Иә? Бізде кейде сөздің соңын айтылғаннан кейін барып зорға түсінеміз ғой, кейде оны да түсінбей қаламыз қайтадан. Тағы да айтыңызшы, не айттыңыз деп тұрамыз. Бірнеше мәрте қайталатып барып, еще түсінбеу де мүмкін және. Сен не айттың мына жерде деп. Абу Хурайра дейді, пайғамбар аузынан шығып атқанда мен түсініп тұра беретін жағдайға жеттім дейді. Алла берді ғой оған. Және пайғамбар алейхиссаламнан бір нәрсені естіген кезде екінші мәрте қайталамаймын соны дейді. Біздер ана сабақ жаттаған кезде қайталаймыз ғой. Есімізден шығып қалады Құран аяттары, қайтадан қайталаймыз. Қайталап жүрсеңіз мықты болып тұрады, қайталамасаңыз қайтадан сізден алыстай бастайды. Абу Хурайра ондай болған жоқпын дейді. Бұндай деңгейге қалай жетті ол? Жаңа айтқандай, көп әрекет жасады, пайғамбар алейхиссалам хадисінен кейін мен әлсіз болмаймын деп, мен күшті мұсылманнан болғым келеді деп әрекет жасады ол. Әрекет жасады, Алла Тағала ол кісіге берді. Күндердің күнде Мұхаммед алейхиссалам Алла рахматына кеткен кезде Абу Хурайра радхиаллаһу базарға барып айқайлады. Ей пайғамбардың сахабалары, сендерге не көрінген, дүниеге кіріп кетіпсіңдер ғой дейді. Пайғамбардың мирасы тарқатып атыл мешітте. Мирас алмайсыңдар ма барып? Деп айқайлайды базарға барып. Мұны естіген кезде саудагерлер, сахабалар бәрі тастап қойып, пайғамбардың қалған мирасты алайық барып, деп қазір бір-біріне қарай тұр, сен қарай тұр деп, сауларын тастап мешітке жүгіріп келді бәрі. Мешітке кіріп келсе не отыр мешітте? Дәріс болып отыр, біреу Құраннан сабақ қылып отыр, біреу хадис жаттап отыр. Ешқандай дүние таратып жатқан жоқ. Бұлар мешіттен шығады да Абу Хурайраның алдына келіп, Абу Хурайра, біз саған сенеміз. Сен жас бала емессің. Біздің уақытымызды алып, сен не анау істеп жүргенің? Мешітте мирас тарқатылды, бардық, түк жоқ қой жерде дейді. Сол кезде Абу Хурайраның екінші сөгісін алып қалады олар.
Кім айтты сендерге пайғамбардан дүние дирхам динар қалады деп? Пайғамбар сам айтты емес па? Пайғамбарлардан дирхам динар қалмайды. Пайғамбарлардан мирас болып білім қалады деген. Пайғамбардың білімін тарқатып атыл деп айттым ғой сендерге. Сабақ болып жатыр жүрді. Дәріс алмайсыңдар ма деп Абу Хурайра сөгезде соны меңзеді. Сөгезде сахабалар сөгезде барып түсіндік дейді. Біздің дүниеге деген соншалықты кіріп кеткенімізді Абу Хурайраның осы сөзін алғаш мәрте естігендей болдық дейді. Өйткені ол хадисті елдің бәрі біледі. Алдын естіген, пайғамбардың аузынан естіген сол сөзді уақытында. Бірақ оны ұмытылып, ешқайсы ескерусіз қалды. Бірақ Абу Хурайра радиаллаһу анху осы естеріне салып қойды. Өйткені Абу Хурайра не болды? Осы білімге деген махаббатын арқасында Алла Тағала ол кісіні сондай деңгейге жеткізді. Не болды? Әлсіз мұсылмандықтан қайда кетіп қалды ол кісі? Күшті мұсылманға кетіп қалды. Білім жағынан болды. Е? Білім жағынан. Мына әділдік жағынан Омарға ешқайсы жете алмады дейді. Әділдік жағынан. Әлсіз еді, Омар радиаллаһу анху осы сөзден кейін мен күшті қауымнан боламын деп Омар радиаллаһу анху не істеді? Ол Фарух деген атаққа ие болды. Фарух деген әділдіктің өзін қақ жаратын адам. Әділ деген нәрсенің өзін қарайтын адам. Е? Бізде қазақта соны солай түсіндіреді. Тура биде туған жоқ, туғанды биде иман жоқ деп айтады. Тура биде туған жоқ деген не деген ол? Яғни тура би болатын болсаң, туғанға қарамайсың сен, туысқа қарамайсың. Әділетті айтасың. Егер әділеттік деген нәрсені туысыңа бұрмалайтын болсаң, туғанды биде иман жоқ, имансыз деп есептеген. Дәл осы нәрсені әділдік жағынан кімге Омар радиаллаһу анху ешкім жете алмады. Омар радиаллаһу анху осы жағынан мына күшті қауым жаққа өтіп кетті. Әділдігі соншалық. Пайғамбар сам айтты, менен кейін пайғамбар келмейді, келсе ол Хаттабтың баласы Омар болады деген. Өйткені Омардың әділдігін пайғамбар алейхиссалам өзі разы болатын еді. Ақиқатты айтатын болған ол кісі. Тіпті сондай бір мынау соғыс душман келді Меккеге, олар жеңіліп қалып, олардың адамдар тұтқынға түсіп қалған кезде пайғамбар алейхиссалам Алладан уахи түспен кезде сахабалармен кеңесетін. Не айтасыңдар? Мына тұтқындар не істейміз дегенде Абу Бакр ридаб айтты, я Расулла, бұларды қарап келсек өзіміздің туысымыз болып шығады. Меккедегі біреу, бәрі сол меккеліктер ғой. Құдамыз болып шығады, басқа болып шығады. Бұларға былай істейік. Әрқайсысы біздің осы Мединедегі 10 адамды сауаттандырып, білімін сауатын көтеріп берсін, одан кете берсін деді. Омар айтты, я Расулла, бұлардың бәрін басын кезу керек деді. Ниеттері жақсы емес қой мыналардың, дұрыс па? Біз оларға барған жоқпыз, өздері келді емес бұл жерге. Жаман ниеттерін бастарына көрсету керек бұлардың деді. Өйткені қазір бұны істемейтін болсақ, ертең қайттан келе береді, келе береді, келе береді. Сол үшін осының точкасын қою керек деді. Бұларға жазасын берейік. Өйткені біз барған жоқ, олар бізге келді. Бірақ ақиқатты Омар айтып тұр негізінде. Пайғамбарсам да біліп тұр. Бірақ Расулллах та өте мейірімді ғой. Бірақ осы жерде Омардың сөзін тыңдап тұрды, Абу Бакрдың сөзін алды. Омар дұрыс қой айналайын, бірақ мына Абу Бакрдың сөзі жақсы екен деді. Шынымен әрқайсысын 10 баланы, 10 адамды сауатын көтеріп берсін де, сауаттандырып кете берсін деді. Сол кезде пайғамбар алейхиссалам Құраннан аят түсті. Аят түсті, пайғамбарға ескертіп аят еді ол. Сен жәңелде өзара кеңеспегендеріңде Алланың қаһары келе жатқан еді сендерге дейді. Өйткені ол ақиқатты, ақиқат Омарды айтып тұр негізінде. Бірақ сол кеңескеннің құрметіне ол азап сендерден көтеріліп кетті деді. Міне осындай арақ мәселесінде, хиджаб мәселесінде көптеген мәселелерде Омар радиаллаһу анху ақиқатты айтып жүріп, көп аяттар мынау Омардың себебімен түсті. Бірде Омар радиаллаһу анху пайғамбар үйіне келіп қалған кезде әйелдерінің, иә, сол шаштарын көрініп жүргендерін көріп ыңғайсызданып қалатын. Я Расул, осы әйелдеріңізді сәл бір білмеймін, не қалай істеу керек екен, бір ыңғайсыз дейтін де сол. Сол кезде пайғамбарға хиджаб, иә, әйелдерінің бөгде еркектердің алдында көрінбесін, әуреттері жабылсын деген мағынада аят түсті пайғамбарға. Арақ мәселесі де осы Омардың несімен түсті. Ақиқатты айту арқылы Алла Тағаладан пайғамбарға аят түсті. Демек әділдік жағына не болды дейді? Омарға ешқайсысы жете алмады. Басында ондай емес еді, бірақ кейін не болды? Ол әрекет қылу арқылы қандай жағдайға жетті? Ол пайғамбардың алдында ерекше деңгейге жетті. Алланың алдында да оның мәртебесі жоғарылап кетті. Өйткені ол да әрекет болды, соған талпынды және ол ісімен де сөзімен де көрсетті. Сол балалары, Омар радиаллаһуның балалары болған, көп балалары болған, сол балалардың ішінде біреуі сапарда жүріп бір жерге тоқтап жолаушы болып, сол жерде бір әйел адам өзінің жаман ниетін іске асырып баласына не ішкізеді, ішімдік ішкізеді.
ұйықтатып қояды баланы. Бірақ ол сусын деп ойлаған, сол сусын деп ішіп қараса, ол не болып шығады? Сол не адам ұйықтататын не қосылған болып шығады. Бала ұйықтап қалады, ұйықтап тұрғаннан кейін не болған білмейді. Бала айтады, мен бойымның әлсіздігімді ғана сезіндім дейді. Не болған білмейді. Сонымен жол жүріп кетеді. Бірнеше айдан кейін баланы көтеріп, екі қабат әйел адам баласын көтеріп, халифаның алдына келеді. Омар патша, сен айтатын едің, зина қорлардың үкімі қалай болады? Зина қорлар осындай болады деп айтқан едің, балаң істеді ғой мына сен дейді. Баласын айтып жатыр өзінің. Сенің балаң зина жасап, мына бала сенікі мынау. Немерең болады саған. Сөзі бұны естіген кезде кім? Омар Аданқұ баласын шақырады. Баласын шақырып, мынау осындай болды ма дейді. Бірақ баласы айтады, әке, мен ондай істеген емеспін, бірақ мен сол жерде болдым. Су ішкенім есімде, ажан білмеймін не болған дейді. Ұйықтап қалған ғой. Бірақ оны хатта оны тыңдағысы келмейді, қалған сөздер, демек баласын мойындағанын біліп тұр. Сонымен үкім шығарады. Үкімі сол, ол баласы үйленген еді, үйленген баланың үкіміне тас бұрамы өлтіріледі. Кешіріңізде бұл баласы бойдақ болған. Дүре соқтыруға үкім береді, оның арқасында 100 дүре ұрылу керек. Бірақ бала 80 дүреге барғанда барып өледі, қайтыс болады. 80 дүреге барғанда, бірақ балаға дүре соғылмай тұрған кезде үлкен сахабалардың бәрі жылап, егіліп келіп кешірім сұрайды соның атынан. Омардан сұрап жатыр, ей бауырым, шариғатта 4 куәгер деген нәрсе бар. Ешкім көрген емес мыналарын. Омар Аданқұ өте білімді болған, жоқ, ең үлкен дәлел ол өзінің адамын мойындаған дейді. Бала мойындап тұр ғой дейді. Е? Өзі мойындап тұр. Е, әйел адам өзі жаман ниетімен десе де Омар тыңдамады ешқайсысын. Жоқ, араласпандар. Деп Омар Аданқұ өзі сол сабыр етіп, басында қарап тұрды. Және әдетте негізінде дүре соғатын адамдар болады ғой. Бірақ осы жолы дүре соғатын адамды басқа өңірден мүлдем танымайтын адамды алып келдіргізді. Және оған айтқан жоқ, мынау халифаның баласы деп айтылмасын деді. Бір оңбаған біреу деген сияқты, аямай ұр деген сияқты сөздер айтылды. Ол білген жоқ халифаның баласын ұрып жатқанын. 80 дүреге жақындап жатқан кезде баласы есінен танып, әкесінен кешірім сұрайды сол жерде. Әке, мен кешіріңіз, мен кетіп бара жатқан секілдім, ары қарай деп жатыр. Бірақ Омар оған сабыр етіп, ұрғыза береді. 80 дүреге жеткенде бала қайтыс болды. Сол кезде барып, Омар баланың мойнында және 20 дүре қалып кетпесін, және үстіне ұрыңдар деді. Сөйтіп өліп қалған баласын және 20 дүреге ұрғызып, 100-ге жеткізді. Сол кезде барып, бар Омар өзін жоғалтып барып, баласын құшақтады. Балам деді, мен сені кешірдім, Алла сені кешірсін. Міне енді Алла рахматын алсын деп әке сөгізде езіліп туға жасады баласына. Міне істеген қылмысыңа осымен жазаландың, иншалла ақыретте қауышамыз екеміз деп өзін ұстай алмаса да Омар сөгізде бар көңіл босады. Міне Омардың әділдігі осындай болған. Омардың әділдігі осындай болды. Соның пайғамбар алейхиссаламның хадисі бар. Оны Омар халифа болып тұрған кезде айтып берді. Омар әділдігі соншалық, Омардың уақытында фитне болмайды деп айтқан екен пайғамбарымыздың хадисі бар екен. Омардың өмірден өтуімен есік сынып құлайды деп айтқанда фитна есік ашылып кетеді. Демек Омар есік болып тұрады деген фитнаға әділдігімен. Омар кеткеннен кейін фитнаның есігі сынып құлайды деп айтқан хадис бар екен. Сөзі Омар сұрайды жаңа айтқан сахабадан. Пайғамбарымыз есік ашылып кетеді деп айтты ма, жоқ, есік сынып құлайды деп айтты ма деді. Деп сұраған кезде есік сынып құлайды деп айтты деді. Егер ашылып кеткен есік қайтып жабуға болады ғой. Бірақ сынып құлап түскен есікті тұрғызып қойған ғой. Сол кезде Омар айтады, демек менен кейін үлкен фитна болады екен ғой деп Омар сол кезде қатты нетті дейді. Ақиқатында Омар Аданқұдан кейін фитнаның есігі басталды. Міне әлі кезін келе жатыр. Сол фитнамен Осмар Аданқұ шахит болып кетті, сол жолда Али шахит болды. Бірінен кейін бірі әлі мұсылмандардың істерінде не бір фитналар келе жатыр. Бірақ Омардың уақытында бұндай фитна болған емес. Омардың уақытында не болған емес? Бұндай алауыздық мұсылмандар арасындағы әңгіме ондай болған емес. Тіпті Омар Аданқұ не болған дейді? Бір күні бір мұсылман мен бір еврей екеуі сөзге келіп қалып, пайғамбар алейхиссаламға барады. Кейін пайғамбарымыз екеуін сұрап болғаннан кейін мұсылман берді, мұсылмандыққа дұрыс, еврейдікі дұрыс емес. Пайғамбарымыз ақиқатты айтты. Жарайды деп екеуі шығады да, ана еврей Абу Бакрдан сұрайды да барып дейді. Үкімін содан сұрайды дейді. Сөйден сахаба ескерді, ей, сен пайғамбардан кейін тоқтамайсың ба сөзге дейді. Абу Бакрда енді мықты ғой ол да. Бір сұрап көрейік содан деп. Жарайды Абу Бакрға барып сұраса, Абу Бакрды пайғамбардан сұрамадыңдар ма деді. Сұрадық енді, сіз де бір айтыңыз деді. Мен де соны айтамын деді. Сенікі дұрыс, сенікі дұрыс емес. Жарайды деді, шыққаннан кейін Омарға барамыз енді деді. Омарға барайық.
Ана сахаба ескерт, е, Омар Абу Бакр емес саған деді. Мен саны ескертейін деді. Ол бізбен сұрап отырмайды, ескертейін саны. Е, білем қой Омарды. Омар Фарух деп айтты, білем оны. Ақиқатты айтты, сол ғана айтады деді. Жарайды, барсақ барайық. Омарға барды екеуі. Омар алқаны қол, сендер маған келмей-ақ кімге бармаңдар ма деді. Расулға бармайсыңдар ма деді. Бардық деді. А, бардыңдар ма? Не айтты Расулға? Осында деп айтты. Кейін не болды? Кейін одан кейін Абу Бакрға барды. А, тоқтамадың ба пайғамбардың сөзіне? Жоқ, тоқтай алмадым ау деді. Жарайды, Абу Бакр не деп айтты? Абу Бакр да сол сөзді айтты. Кейін не істедіңдер? Салына келіп тұрмыз деді. А, Абу Бакрге де тоқтамай, маған келіп тұрсыңдар ма сонда? Иә, жақсы, онда мен қазір шығамын деді. Үйіне кіріп шықты да, үлкен қылышын алып шықты да, еврейдің басын жауып тастады. Омардың сөзі осындай болады деді. Пайғамбардың сөзіне тоқтамаған адам үкім осындай болады деді. Адам сондайдан болған. Ол кімнің уақытысында не болмаған? Ондай фитне болмаған. Дәл осыған ұқсайтын және бір жағдай болды Омардың уақытында. Халифа болып тұрған кезі бір адам сөзге тоқтамайды екен. Кәдімгі салафиттер тоқтамайды ғой. Барып, е, бауырым, қарасайшы десең, тоқтамай жатыр. Дәл сондай адамдар арасында фитне шығарып жүрген бір адам болған, мұсылман бірақ. Сөйтіп соңында халифа қалып келеді. Омарға жанында айтады, сендер анау ғалым араларымызда билеріміз бар, қазилар қалып бармаңдар ма деді. Омар алып бардық деді. Олар не айтты? Осында деп айтты. Мынау не деп жатыр? Тоқтамай жатыр ешқайсысына дейді. Жақсы деді де Омар алхан өзінің үлкен думинкасы болған. Шоқпар дейміз ғой, бауға алып кіріңдер деді. Аяқ қолын талға байлап қойып тұр. Шоқпарымен әкесін танытып ұрған кезде Омар жаңа жігіт тоқтаңыз, мен енді түсіндім деді. Енді мен түсіндім деді. Болды, жетеді деді. Енді жіберіңдер деді. Міне Омардың уақытында міне осындай өздерінің ақымақтарын өзі туралы болатын жағдайлар болды. Ондай тарихта бәрі тұр. Демек міне әлсіз жақтан ол қайда кетіп қалды ол? Ол күшті мұсылманға өтіп кетті. Бауырлар, бұның бәрі жай айтылып жатқан бір тарихи бір аңыз емес, бір ертегі айтып жатқанымыз жоқ. Шынымен осы дәл біздің көріп жатқан жерде өмір сүріп кеткен адамдар еді солар. Дәл осы күнді көрді, дәл осы аспанды көрді солар. Олар шынымен пайғамбар алейхиссалам осы хадисінен кейін әрекет басталып кетті оларда. Бізде иншалла осы хадис міне бүгін айтылды, алдында айтылған болуы мүмкін. Міне бүгін айтылды, Алла қаласа енді біз не істейік? Әрекет жасайық. Әрқайсымыз, демек жаңа қарасақ, әр сахабалар не екен? Бүткіл нәрсені алып кете алмасақ та бір жағынан кетеміз. Біреуіміз білім жағынан күшті жағынан кетіп қалайық. Біреуіміз жаңа қайырымдылық жағынан күшті болайық. Соған жарасыңыз сіз. Әрқайсымыздың саламыз бар ғой. Әрқайсымыз бір-бірін саланың маманысыздар. Сол мамандық бойынша әлсіз болып жүре бермеу керек екен бір топтың ішіне кіріп алып. Біздер неге өтіміз керек? Пайғамбар алейхиссалам айтқан күшті мұсылман қауымның ішінде табылуға тырысуымыз керек. Әрекет болу керек, нәтиже Алладан болады. Иә? Себебін жасайсыз, нәтиже Алладан болады. Істеп жатқан еш нәрсеміз жоқ, бәрін істеп жатқан Алла. Бірақ әрекет бізден болады, ниетіңіз сондай болады. Иншалла мен осы күшті қауымнан боламын мен. Мен осы арқылы осы елге, жерге көп пайдамды тигіземін. Деген мағынада көп әрекет ететін болсақ, Алла Тағала ниетіңе қарай оны береді саған. Мысалы айтатын болса, осы Алматыда мына медеуді алатын болсақ, иә, Дінмұхаммед Қонаев атамыз Алла рахметін алсын. Әйтпесе жатқан дала болған ғой мына жерлер. Қазір бұл жер әлем таниды. Дәл осыдан да жақсы әдем жерлеріміз бар біздің қазақстанда әлі. Бірақ мынандай қолға алынбағаннан кейін ол ескерусіз қараусыз жатқан жерлер өте көп. Осы жатқан жерді осындайға медеу қылып жасатып, иә, қазір қарасаңыз әлем танитын жерді. Сол әрекет жасады, не істеді? Кейінгі ұрпақтарына бәрімізге міне пайдасы тиіп келе жатыр. Демек мынау Алланың берген осы өмірі жай өтіп кетпеу керек екен бауырлар. Біздер шамамыз келгенше әрекет жасап өзінің саламыз бойынша тырысатын болсақ, Пайғамбар алейхиссалам айтқандай не дейді? Сендер осында қауымнан болыңдар деп жатыр. Күшті қауымнан. Жасы ол хайыр деп жатқаны, ол хайыр деген бәрімізге жақсы келтіретін, пайдалы келтіретін. Қасын керек кейде қарап отырсақ, бәріміз қараған өзіміздің басымыз ойлайтын болдық. Аллахума нәфси, тек қана өзін ойлайтын заманға жеттік қазір. Әркім өзін ойлайды. Ал сахабалар, одан кейінгі біздің ата-бабаларымызды қарасақ, олар өздерін ойлаған емес. Олар ұрпақты ойлады. Олар болашақты ойлады. Болашақ не болады? Ертең балаларымыз өмірі не болады? Деп соған көп әрекет жасады. Мен Аллаға шүкір, Алла олардың жүздерін жарық етіп, шынымен олардың көре алмаған күніне біздер жеттік. Біздер қазір осы жолда, міне дін жолына түсуді Алла Тағала бізге нәсіп етті ма? Енді бауырлар, тек қана бес уақыт намазға келгенімізге мәз болып жүре бермейік. Біздер шуағымызды шашу керек әлемге. Елімізге бізден не көріну керек?
бизден башкаларга жугу керек. Биздер гыйбраттуу болуубуз керек жана биздин осы жүрүшүбүз башка адамдарга өнөге болу керек. Өткөнү карап отурсак, осы жакында гана мына узун агачты болду го, өткөндө. Үч агайындына не? Осындай айналдыга 6 миллион теңге келген сондасы. Сол дүйнө үчүн деп үч агайынды баурубуз алемден өтүп кетти, Алла рахматын алсын. Артында 8 балдары калды мархумдардын. Айелдери калды, ата-аналары калды, туустары калды. Биздер калдык. Сонун истеген кылмышкерлерди мусулман эмес деп айта албайм. Кадими өзүбүздүн казактын жигиттери болуу мүмкүн. Ол эн бирөө истеди го сол кылмышты. Сол адамдар казир коомдо жүргөн болуу да мүмкүн. Ону сиз таанитын бирөө болуу да мүмкүн. Баурлар, ол адамдарга да не жеткизейик. Сөзүңүз менен, ишиңиз менен олар да адамдын балдары, ол да Кудайдын пендеси. Алла Таала баарын кечиренбейт. Шыны менен тәубасына келип, дұрыс жолға түсетін болса, Алла бәрін кешірем дейді. Егер жаңада осы күшті қауымның ішінде табылатын болса, онда хайыр деп атқан сол Алла. Осы өмірде бәрімізге хайыр болады. Еліміз тыныш болады. Жұртымыз аман болады. Балаларымыз жетім қалмайды, әйелдеріміз жесір қалмайды. Бір-біріміз қанымыз төкпейміз. Тыныш заман болады. Омар ибн Абдул-Азиздің уақытындағы заман әлі келген жоқ қазір бізде. Ондай әлем, ішінде ондай әлем жоқ. Тіпті Омар ибн Абдул-Азиздің уақытында сондай тыныштық заман болған соншалық, кітаптарда солай келеді. Қасқырлардың өзі қойға шаппай қойған сөзі дейді. Қасқыр бар ғой. Қасқырды қойға жіберсең, айып етпен ұстай алмай қалады ғой өзін. Бірақ Омар ибн Абдул-Азиздің уақытында қасқырлардың өзі қойға тиіспеді дейді. Соншалықты берекелі заман болды. Соншалықты берекелі заман болғаны, елдің бәрі зекет беретін жағдайға жеткен, зекет алатын адам жоқ. Сөйледі екенде, жаңа қапшықтарына дүниелерін салып-салып, ана трассаға шығарып қойып қояды екен. Ары бері өтіп бара жатқан керуендегі адамды алып кетсін ғой дүниеміз біздің. Мынаған берейін десең, мен де зекетім бар, аласың ба, мына дейді. Ешкім алмайды. Елдің бәрі байып кеткен, зекет алатын адам жоқ. Зекетті шығару парыз ғой. Ал кімге береміз десе, ауылда ешкім жоқ алатын соны. Соншалық берекелді болды. Сол Омар ибн Абдул-Азиздің уақытында сол өңірден келесі өңірге қарап әйел адам жалғыз шығып кетсе, ешқандай оған қауіптенбейтін жағдай еді сөзі дейді. Ешкім дейсе алмайды. Ешкім қауіптенбейді, қорықпайтын заман болды сөзі. Ол Омар ибн Абдул-Азиз Омар ибн Хаттабтың шөбересі болып келеді. Қызынан тарқайды. Шөбересі. Хаттабтың несі? Омар ибн Хаттабтың шөбересі болып келеді. Міне сол 5-ші халифа деп айтылады тарихта. Сол Омар ибн Абдул-Азиз де радиаллаһу анху сол күшті қауымнан болайын деп әрекет жасады. Алла Тағала кісіге берді. Шынымен сол басшылығы елге хайыр болды. Бүткіл халық, ел өте тыныштық заманға жетті. Бүткіл елде ешқандай опасыздық болған емес. Осы отырған әрқайсымыз жаңа айтылғандай, спорт жағынан да мықты болайық, білім жағынан да мықты болайық. Тек қана мынаны нете бермесе, мынаны да кәсіпті көрек. Дұрыс тренажерлық залға да барыңыз. Тренажерлық залға бір мәрте барсаңыз, мешітке екі мәрте барыңыз. Өйткені қазір бізге мынадан бір мынау маңыз болып тұр. Өткен дәрісімізде айтқан едік қой. Уақытында біздің аталарымыз уақытында білекпен, найзамен келген сол секталар қазір найзамен, білекпен келіп жатқан жоқ, олар идеологиямен келіп жатыр. Осы идеологияны біліп жүруіміз керек әрқайсымыз не болып жатыр жалпы. Кеше не айтты, алдыңғы олар не айтты? Бәрін біліп соны бір-біріміз жеткізіп жүретін болсақ, ол секталар бізден айналып басқа жаққа кетсін, келмеске кетсін. Бауырлар, субханака астағфирука ва атубу илайк.